Алматыда зергерлік бұйымдар нарығының тауарларын таңбалау және қадағалаудың ақпараттық жүйесімен жұмыс істеу бойынша семинар өтті. Семинар барысында бағалы металдар мен тастардан жасалған зергерлік бұйымдарға дата матрикс кодын орналастыру және оны оқу бойынша эксперимент жүргізілді. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Өткен жылдың наурыз айынан бастап еліміздегі зергерлік бұйымдар бизнесіндегі көлеңкелі тұстарды ретке келтіру мақсатында тауарларды таңбалау және қадағалау пилоттық жобасы іске қосылған болатын. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мен тауарларды таңбалау және қадағалау жөніндегі бірыңғай оператормен бірлесіп қолға алынған жоба өз жемісін берерінде мамандар сенімді. Проводим пилот по маркировке ювелирных изделий. Бұл пилоттық жоба тек қана үкімет үшін ғана емес, жалпы қоғам үшін және бизнес үшін тиімді деп айтар едім. Өйткені мұнда алаяқтарға жол жоқ. Пилоттық жобаның іске қосылғанына бір жылдан аса уақыт өтті. Осы жылдың қазан айында аяқталады. Содан кейін толыққанды қолданысқа енеді деген ойдамыз. Жоба бизнес өкілдері үшін таңбалаудың ақпараттық жүйесінің функционалдығын тестілеуге мүмкіндік береді. Таңбалау үдерісін өндірістік процестерге біріктіруді пысықтайды. Бизнеске жүктемені есептеп, осы тізбектегі әлсіз жақтарды анықтауға септігін тигізеді дейді сарапшылар. Ең бастысы тұтынушыларға пайдалы. Информационная система прослеживаемости товаров. Тауарлардың ақпараттық жүйесі тұтынушыға бұйымның шығу тегі туралы сенімді мәлімет алуға жол ашады. Оның ішінде техникалық сипаттамалар мен сараптамалық кеңсенің сараптамасы туралы ақпаратты алу арқылы зергерлік бұйымдардың айналымын бақылауға тікелей қатысуға мүмкіндік береді. Мамандар зергерлік бұйымдарды цифрлық таңбалау жобасы жүзеге асса, алаяқтар азайып, мемлекеттік бюджетке 40 миллиард теңге қосымша табыс түседі деп болжайды. Жандос Айтбайұлы, Эдуард Кон, хабар Алматыдан.